Айнаш Төлешқызымен тез оқып үйренейік. Каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Бүгінгі әріп К әрпіден басталатын сөздер: көз, көбелек, күн. Мына буындарды менің соңымнан қайтала. К, ко, ку, кө, ак, ук, кісі. Қайтала. Кіші. Қайтала. Көмір. Қайтала. Көлік. Сөздік қорды дамыту айдары. Көмір, кеме, кенгуру. Жарайсың, балақай. Келесі сабақта кездескенше. Каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпа.